Ассалаумағалейкум, достар! Бүгін сіздермен бірге Есін. Ал енді, достар, мен конкурстың жауабын шығарып отырмын. Тым ерте деп ойлайсыздар шығар. Ал енді көріп кетіңіздер. Осы Мади деген бала бірінші орын алды. 1500 теңге салып жібердім. Перепискамызды суретке түсіріп алдым тіпті. Мінекей, қол қойсаңыздар болады. Енді мен тез тез істегенім керек болды тайный магазинге қарсы. Ал енді, достар, тағы да конкурс өзім ұйымдастырғым келіп тұр, бірақ та 1500 теңге емес. Бұл жерде қанша? 301 бәле алмазға. Ал енді, достар, менің каналыма лайк басып, подписаться етіп кетіңіздер. Ал, достар, давайте.